Павлодарда хәкім Абайға ескерткіш орнатылды. Ұлы ойшыл, кемеңгер ақын, қазақтың мақтанышы. Абай Құнанбаевтың 175 жылдық мерейтойын Ертіс өңірінің жұртшылығы осындай тарихи оқиғамен қорытындылап отыр. Ескерткіштің тұғыры мәрмәр тастан соғылған, көркем қоладан құйылған мүсіннің биіктігі 5-25 метр. Оған адамзаттың бәрін сүй бауырым деп Абайдың сөздері жазылған. Авторы Қазақстан суретшілер одағының мүшесі, мүсінші Асқар Нартов. Айта кетейік, олы Баян ауылдағы Шәкен Аймановтың да ескерткішін сомдаған. Ұлы Абайды білмейтін кісі жоқ. Біз мынау екі мемлекеттің шекарасында тұрамыз. Сондықтан Ұлы Абайдың ескерткіші біздің Павлодар қаласына ашылдың өзі келешекке келіп атқан ұрпаққа өте қасиеті зор. Сондықтан мен Павлодар облысының тұрғындарын осы Ұлы Абайдың ескерткішке ашылғанына құттықтаймын. Ескерткіш Абайға керегі жоқ. Ескерткіш бізге және бізден кейінгі ұрпаққа керек. Осындай ескерткішті мен Әзербайжаннан Низамидіға қойғанын көрдім. Мен Өзбекстанда Наваиға қойғанды көрдім. Мен Түркияда Юнус Емірге қойғанды көрдім. Өзін елмін, халықпын, мемлекетпін деген жерде сол елдің мықты тұлғаларына ескерткіш қойылады. Бұл өркениеттік тәсіл. Сондықтан сіздер осы өркениеттік жолға түсіп отырсыздар. Бұл Абайдың жолы, елдік жолы.